Мигранттарды паналаткан дат саясатшыларының басы дауға қалып, үстінен қылмыстық іс қозғалды. Локалдың хабарлауынша, Орхус қаласының тұрғындары қалалық кеңестің депутаты Мария Слот пен оның партиялас серігі әрі көршісі Анна Хегелонзе корольдіктің көші-қон заңын бұзғаны үшін айыпталып отыр. Олар Африкадан келген босқындарды үйлеріне қондырып, Норвегияға пароммен жетуге билет сатып әперіпті. Олар жергілікті газеттердің бірінде келімсектерді паналатқанын айтып, сұхбатта берген екен. Кейін газеттегі мақаланы көрген қалалық кеңестің басқа бір депутаты консерватор Марк Перера Кристенсен олардың үстінен полицияға арыз жазыпты. Бұл жерде олар шекараны заңсыз кесіп өткен келімсектерді үйіне қондырып көмек көрсеткені аздай, оларды сапарға аттандырып салған. Сондықтан бұл істің жазасыз қалмауын сұраймыз. Сотта сөз алған прокурор Якоб Бальсгард Нильсен осылай мәлімдеді. Адамшылық әрекетіңді теріске шығаратын заңдағы қайшылықты түсінбедік. Біздің бар ойымыз мұқтаж жандарға көмектесу болатын. Слот сот алдында осылай ақталыпты. Италиялық белгілі шеф аспаз Массимо Баттура игі істі қолға алды. Ол Рио-де-Жанейродағы олимпиадаға қатысушылардан қалған қалдық асты үйсіз-күйсіз жүргендерге тегін таратып алғысын алуда. Евроньюстың хабарлауынша ол кедейлерге арнап Рефетто Рио аталатын асхана ашыпты. Аш құрсақ жүргендер үшін корольдік асханаға айналған бұл орталық жарыс басталған күннен өз жұмысын бастады. Біз барлық адамды тойғызуды мақсат еткен жоқпыз. Арна ашқан жандар бізге келіп тегін тамақтан алады. Келушілердің көбі ризашылығын жасыралар емес. Осыдан екі күн бұрын келген екі адам өмірімізде алғаш рет ханға лайық құрмет көрсетті деп мәз болды, дейді Массимо Баттура. Күн сайын олимпиадаға қатысушы атлеттер мен жаттықтырушыларға және өзге де қызметкерлерге 230 тоннадай тамақ дайындалады екен. Желінбей артылып қалған асты лақтырып тастамай, сауапты істі қолға алған аспаз осы тағамдарда үйсіз жандарға арнап астайындап береді екен. Playboy-дың иесі 90 жастағы америкалық медиа-магнат Хью Хефнер өзінің сәулетті сарайын 100 миллион долларға сатып жіберді. Лос-Анджелес Таймс басылымының жазуынша, зәулім ғимарат пен оған тиесілі жер телімін миллиардер Дин Митрополустың 33 жастағы ұлы Даррен Митрополус сатып алған көрінеді. Осы маңда 2009 жылдан бері тұратын ол енді екі үйін біріктіріп, бір үй жасайтынын айтып отыр. Митрополус күрделі жөндеу жүргізіп, Хефнердің бұрынғы үйін бұрынғы қалпына қайта келтірмек ойы бар екен. Екі қабатты үй Год дәуірінен кейінгі Тюдорлардың ағылшын үлгісінде 1927 жылы салынған. Ғимарат Лос-Анджелестің ең көрікті жерлерінің бірінде орналасқан, деп жазады автор. Үйдің жалпы аумағы 25 мың шаршы метрді құрайды. Мұнда теннис корты, баскетбол алаңы, жеміс-жидектер өскен бақ пен бірнеше бассейн, тіпті зообақ та бар. Бұл бақта сирек кездесетін экзотикалық құстар мен жануарлар өсірілуде. 29 бөлмеден тұратын үйдің арнайы ас бөлмесі мен жаттығу жасайтын залы, шарап бөтелкелері сақталатын жертөле мен кинозалда бар екен. Марсты зерттемек болған НАСА робот техникасынан хабары бар жандарға байқау жариялады. Бұл туралы мекеменің сайтында жазылыпты. Байқаудың шартына сай еріктілер НАСА мамандары жасап шығарған Робонавт 5 андроидын негізге алуы тиіс. Адам тәріздес роботтың виртуалды үлгісін жасауға талпынғандар өз өніміне түрлі күрделі тапсырмаларды орындатуы шарт. Мәселен, жердегі арнайы жасақталған зертханада робот жермен байланыс үзілген сәтте не істеу керектігін пысықтайды. НАСА өкілдерінің сөзінше, ашық ғарыш кеңістігінде роботтарды қолдану мүлдем мүмкін емес. Өте төмен температура және қызыл планетадағы қолайсыз жағдайлар құлтемірді істен шығарып кері әсер етеді. Байқауда бағын сынап көрмек болған жобаға қатысушылар 19 тамыздан бастап сайтта тіркеле алады. Іріктеу кезеңі қыркүйектің орта шенінен қараша айының ортасына дейін жалғасады. Ал желтоқсан айында оннан озық шыққан үздік жобалар аталатын болады. Келер жылдың қаңтарынан маусым айына дейін созылатын соңғы сынақ жұмыстарында кімнің жобасы үздік шыққан анықталмақ. Ең үздік роботты жасап шығарған өнертапқышқа НАСА 1 миллион доллар көлемінде бәйге тігіп отыр.